Жараткан ерекше кабилетке ийеткен таңгажайып тулга Мергалым ата Мухтариханулунун эсими өңүрүбүзгө гана эмес, республикага алыс жакын чет элдерге де таанымал. Емши, сыныкшы болгон Бирегей жан Акула ауданында бүгүндө өз аты берилген Мергалым ауылында өмүр кешкен. Казыр касиет ээсине арнап мазар салынып жатыр. Кесене курулусу менен таанышып кайткан арыптесим Гүлсара Маликованын бейне материалында. Мамыр айының басында қолға алынған Мерғалым ата кесенесінің құрылысы 40 күнде тәмамдалады деп жоспарлануда. Жұмыстың басым бөлігі аяқталды. Жоба архитектурасының авторы Жұмабек Хамзиннің айтуынша кесене 9-шы ғасырдан келе жатқан саманит бұхар стилінде бой көтеруде. Күмбезі қабыршақ. Кесене сыртында Алла деген жазу және Мерғалым атаның есімі бар. Кіреберіс маңдайшасында уақтың символы бейнеленген. Былтыр қазан айында Хамзин Жұмабек деген азамат келіп, осындай біз естіп атырмыз, осындай сұныстар бар екен, салсақ қалай қарайсын деп, баласымен қаршығадан сұрап, ұқсатын алып, проектін жасап, идейный организатор Дахнаитов Жұмабек Хамзин. Ал енді бүгінгінде көріпсіздер, ел жұрт боп, халық боп, жабылып, ауыл боп. Құрылысқа ауданның әр ауылының азаматтары ұйымдасып келіп атсалысуда. Кесене салуға қол тигізіп жүрген жандардың бәрінің де кезінде ата әжелері, әке шешелері немесе өздері атаның шипасын алып шапағатын көргендер. Бүгінде ел аруағына қызмет етуде. Үстіндегі күмбезі деген Жиенбай мырза одарға да барлығын алғыс айтқым келеді. Содан кейін осы көршілес ауылдар біздің Шақ ауылы, Малыбай ауылы, Қаз ауылы, Аққулы, Баймөлден ауылы, Шалдай ауылында азаматтарына алғысымыз шексіз. Өйткені одар күнде келіп, 10-10 кісіден келіп, осында қол ұшын беріп көмектесіп, ел бірлігін, бас бірлігін көрсетті. Кесене жанынан шырақшы үйі де бой көтерген. Үш бөлмеден тұратын қонақ үйі 210 шаршы метр. Жеке тұрған қазандық және дәрет алатын бөлмелер де бар. Сондай-ақ құдықта қазылған. Оған алдағы уақытта зәмзәм суы құйылмақ. Шырақшы үйін салған ауыл тұрғындары ерлі-зайыпты Ерлан Дүйсенов пен Раушан Темірғалиқызы. Кісі өзі ауырып келеді, я емін алуға келеді. Соны кішкене бір жағдай жасау керек, мына қазандық әдемілеп, мен айттым, жылы жерде, су ішінде болатындай. Солай істейікші деп, бізде кім Ержан деген строитель бар, уже бір жылдан аса көмектесіп жатыр, салып жатыр. И осы елдің азаматы Қаратаев Қадырбек деген. Былтыр Россиядан 20 кісі тек қана Новосибирсктен келді. Сонда олар айтты, 2 жыл біз келе алмадық. Өткені пандемия болды, енді мынаны үй салынып атыр деп естігесін, біз келдік деп. Сонда біз ноябрьде, қарашаның айында соларды қарсы алдық. Аталған шырақшы үй Ертіс орманы мемлекеттік орман табиғи резерватының балансында. Мерғалым ата мазары облыстық сакралды география тізіміне енген. Кесененің ашылуы маусым айының соңында Құрбан айт күндеріне жоспарланып отыр. Шараға елімізден ғана емес, көршілес Ресейдің Алтай өлкесінен Мерғалым атаның емін алған жандар мен ұрпақтары келмек. Жалғанда 51 жасқана өмір сүріп, оның 40 жылында халқына шапағат нұрын шашқан Мерғалым ата жайлы ел арасында аңызға бергісіз әңгіме көп. Ертеде бір лётчик шашылып қалған, мында кеп, ол кісін жинап, аяғын тұрдып қойы беріп, ол кісі еліне барып, Москвада қайтып кеп, машина сыйлап кеткен екен. Мерғалым ата 12 жастан халыққа шапағат нұрын шашқан емші, сынықшы ғана емес, ел арасында татулық бірліктің де шырақшысы болған. Бүгінде кесенесін елдің бір жағадан бас шығарып, бірлесе көтеріп жатқаны да кезінде қасиет иесінің елге сеуіп кеткен татулық дәнінің жемісі болар. Айта кету керек, кесене салып жатқан құрылысшыларға ауыл келіншектері көше-көше болып кезектесіп, күн сайын ас суын дайындап отыр. Гүлсара Маликова, Айбек Ғазиз, Ертіс ақпарат, Аққулы ауданынан.